Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай керемет дәмді пирогтың рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен пирогтың салмасын дайындаймыз. Мен осылай вишняны блендерден өткізіп алдым. Келесі ысып тұрған табамызға жаңағы салмамызды саламыз. Оның үстіне 20 грамм май саламыз. 5 ас қасық қант саламыз және 1 ас қасық ванильный сахарды салып жақсылап пісіріп аламыз. Салмамызды араластыра отырып пісіріп аламыз. Міне достар, салмамыз дайын болды. Келесі пирогтың қамырын дайындаймыз. Ол үшін бізге 3 жұмыртқа, 3 ас қасық қант, 1 ас қасық ванильный сахарды саламыз. Және де 20 грамм майымызды ерітіп үстіне құямыз. Видеодағыдай венчикпен жақсылап араластырып аламыз. Енді 350 грамм ұнымызға жарты шай қасық разрыхлительді салып, оны жақсылап араластырып аламыз да, ұнымызды дайын болған консистенцияға салып, жақсылап қамыр илейміз. Қамырымыз жұмсақтау болып шығу керек. Қамырымыз міне видеодан көріп тұрғандарыңыздай осылай шығу керек. Енді пирогтың формасын дайындап, жақсылап майлап аламыз. Менің формамның диаметрі 25 см. Келесі пирогтың қамырын дайындаймыз. Ол үшін аздап ұн себемізді, видеодағыдай қамырымызды жаямыз. Келесі жайған қамырымыздың үстінен осы дөңгелек формамен кесіп шығамыз. Кесіп шыққан дөңгелек қамырларымыздың ішіне жаңағы дайын болған вишняның салмасын салып, видеодағыдай формамызға саламыз. Достар, егер сіздерде вишня болмаса, абрикостың, алманың вареньясы немесе алманың, абрикостың өзін қолдансаңыздар болады. Менің пирогымның салмасы аздап сұйықтау болып кеткендіктен, мен пирогқа аз-аздан салдым. Негізі бұл пирогтың жасалу жолы оп-оңай, өзі түрі де әдемі, дәмі де керемет екен. Ал достар, пирогымыз дайын болып қалды. Міне соңғы қамырларын салып жатырмын. Енді пирогымызды 180 градусқа 25-30 минутқа пісіріп аламыз. Ал пирогымыз дайын. Енді бөлме температурасында суытамыз. Достар, пирогымыз міне дайын, суыды. Қазір сіздерге кесіп, ішін көрсетемін. Видеода көріп тұрғандарыңыздай іші де піскен, жұмсақ, дәмі де керемет. Достар, менің жұмысымды бағалап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар.